Так, бәріне сәлем, достар. Так, бүгін сіздермен Досик. Міне, бүгін қанша, үшінші ма, төртінші ма бөлім шығайын жатыр Майнкрафтқа. Так, мен алып мынаны. Міне. Выживание бұл, короче, ендігі жолында, достар, енді келесі видеода мен компьютермен түсіремін осы немен. Так, ана неге барайықшы, мына биомға. Вилканың биомдары онша қатты ұнай бермейді маған. Так, сындыра салайық мына жақтан уже. О, тростник па, не анау? Так, достар. Достар, мен енді бір 3-4 күн бе, 5 күн сайын видео түсіріп тұрамын. Не айтсақ болады екен, а? Так, короче, бүйтіп уже қылып жібересің. И потом не палочка. Так. Халява. Халява. Болды. Жаныңда. Достар, достарыңыздарға, мысалы, достарыңызға айтып не қылыңдар, каналыма шақырып, жазылып кетіңіздер, лайк басып, комментарий жазып. Ойбай. Міне. Так, достар, мен қазір видеоны қоя тұрамын. Содан соң жалғастырамыз. Топор сынғанша. Бір, по-моему, бір 64 стак. Короче, бір стак не қыламыз? 64 стак деп қойған. Бір стак не жинап болған соң, дуб жинап болған соң, видеоны жалғастырамыз. Кеттік ендеше. Так, достар, міне не қылдық, короче, негізі бір стак деп едім, ол болмай қалды. Болмай қалды. Так, енді бүйтіп, ой. Міне бүйтіп блоктарды не қыламыз? Болды. Енді ең басында жай әшейін коробка үй соғамыз. Содан соң бөлімдерде үйді үлкейтіп, екі этажный қылып сөйтеміз. Қазірше осындай үй болады деп ойлаймын. Қазір. Короче, достар, қазір, короче, крышасын бәрін соғып қояйын. Сосын тағы да видеоны жалғастырамыз. Так, главное, сендерге полдан көрсете салайын. Міне үшеу ма? Мына жаққа екеу, соң біреу, біреу. Болды, біреу. Болды, кеттік. Так, достар, мінекей бүйтіп үйді соқтық. Қазір енді мен барып шахтадан келдім. Міне бүйтіп не қыламыз? Мына жаққа қоя салайық. Былай. Песокты қыздырып жіберейік. Бүйтіп стекло жасайсыздар. Аха. Қазір. Міне. Айтпақшы, сосын менде не бар еді? Мына мусорлар керек емес. Айтпақшы, не жасайық? Атта 25 блок не бар? Қазір инструменттер жасаймыз. Өзімізге керек нәрселерді, мысалға, міне меч, кирка, топор. Енді лопата керек емес деп ойлаймын. Мен болды, по-моему. Жоқ, сосын есік. Мінекей. Так. Так. Міне көріп тұрған шығарсыздар. Мінекей ушымен бағана ең басында, не заттар, деревня, короче, ағаштан жасалған заттарды ұстап жүретін. Так, мінекей. Ойбай, екі не керек екен ғой. Мінекей, әдемі болып кетті үйімізде. Әлі енді нелердің стеклоларын соғу керек. Міне, өз біз міне бүйтіп соғамыз. Так. Так, былай, былай, былай. Мінекей. Үйімізді әдемі болу үшін. Так, мінекей, мінекей. Былай. Таң түн батып барады. Тез-тез нелер қойып тастайық. Қандай еді? Тез-тез зомбилер келмей тұрғанда. Так, былай. Что-то достар, даусым шықпай қалуы да мүмкін мына жерде. Ой, ё-моё. Так, тез, тез, тез. Істеу керек. Айтпақшы да жетпейді мына. Так, екі стекло керек дейді. Айттым ғой. Мынада. Опа, как раз. Некий. Міне, халява. Бәрі чики-пукиде. Бәрі дайын, мінекей. Достар, енді күніге өйстіп выживание шықсын десеңіздер, каналға жазылып, лайк басып кетіңіздер. Мінекей, болды. Енді мына жерге, киім. Так. Так, енді үйді қарап тұрыңыздар. Мінекей, крышасы жоқ. Қазір қанша бір 2 секунд немесе 1 секундтан кейін крышасы бет тұрып шығып кетеді. Давайте, достар. Еще мен, по-моему, бір заттарды тауып алуым керек. Достар, айтпақшы, маған айтпақшы, бірінші туп керек. Кеттік ендеше. Так, мінекей, достар, үйді көрген шығарсыздар, бағана шатыры жоқ етін. Міне, үйді шатырын қойып, мінекей, әдемілеп тастадық. Міне, заттар. Шахтаға барып келдім. Содан соң не істедім? Маяқтарға мындай нелерді қойдым. Так, мынандай не, мынандай не депті, елка ектім. Так, өйстіп. Мінекей. Так, достар, ал үйдің іші сол. Міне, полмен не қылдым, полын өзгерттім. Міне, сандықта мынандай заттар бар. Айтпақшы да, айтпақшы, мен, айтпақшы да, міне, не тауып алдым? Железо 17. Қазір көздеріңізше, бірінші мынандай, мынандай. И болды. Қанша железо қалды бізде қазір? Енді 2 железо қалды. Ол 2 железоға мынандай істейміз. Еще қазір, достар, біз мына жер керек болады. Андай огород болсын соғамыз ғой. Соған. Так. Міне, осы үйім ұнады деп ойлаймын. Ұнаса, егер де ұнап жатса, лайк басыңыздар. Так, енді мен мынаны не істеймін? Мен барам да бұны қазір, бұны көбісі біледі, көбісі білмейді. Мынау не ғой? Ножницы, типа орақ сияқты ғой. Шөптерді, мындай жапырақтардың бәрін не қылып алады, осындай қылып алады. Так, міне, өйстіп орып аласың. Өте керемет заттың бірі. 2 ақ железо керек болсын. Ешқандай қиындығы жоқ. Опа, көбісі түсіп кетті. Мінекей, достар. Қазір мен бұны не істеймін? Мен қазір осыдан забор соғамын. Так, видеоны соғуға тұрамыз. Так, достар, мінекей, міне уже мындайларын соқтық, заборын соқтық. И мынандай гүлдер не қылдым, алып келдім. Так, бүйтіп, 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 бүйтіп қойсақ. Так. Так, былай. Негізінде мен өз басыма бүйтіп өсіп не қылып тұрған, выживать етіп тұрған өте қатты ұнайды, иә. Жалғыз емес енді, жалғыз түсіргім келмейді ютубта. Айтпақшы, жалғыз не қылғым келмейді дегенім ғой. Выживать еткім келмейді, сондықтан біреуді қасыма не қылып отырамын кейбір кезде. Давай бірге ойнайықшы, бүйтейікші, сөйтейікші деп кейбір кезде ғана ол. Енді бүгін енді шабытым келіп өзімен өзі білмеймін, енді өйстіп соғып тастадық. Короче, мінекей болды. Үйде дайын болып қалды. Енді бұны ютубқа салу ғана қалды, иә. Так, так. Так. Так, достар, мінекей. Ой, тұр, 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 тұр. Мінекей, достар, екейде міне. Осымен біздің бірінші выживаниеміз бітті. Өте керемет болды деп ойлаймын. Негізінде, достар, мен басқа бөлімдерге бөліп-бөліп салу керек еді бұлардың бәрін. Мейлі, ештеңе етпес. Келесі бөлімдер шахтаға барамыз, немесе не зат анау, огород соғармыз. Енді тағы нелер бар? Енді нәрселер көп қой. Көп заттар бар. Выживание деген енді атақ етіп тұр ғой, көп нәрсе істей аласың деп. Типа өмір сүру деген мағына. Так, короче, о, қорқып кеттім ғой. Короче, сендермен болған Досик. Сау болыңдар. Егер де осы видео ұнап жатса, лайк басып, каналға жазылып, және де комментарий басып, жазып кетіңіздер. Сіздермен болған Досик. Сау болыңдар.